Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры зейнетақы активтерін шетел банктерінің депозиттеріне инвестициялай бастады. Жалпы инвест портфельде олардың үлесі 5% құрап отыр. Жыл басынан бері қордың инвестициялық табысы 500 миллиард теңгеге жуықтаған. Ал жеке зейнетақы шоты бар салымшылардың саны 10 миллионнан асқан. Бүгінде зейнетақы қоры электронды қызмет алу мүмкіндігін жетілдіруді қолға алуда. Қазір оның үлесі 40% құраса, 2021 жылы 55% пайызға жеткізу жоспарланып отыр. Осы мақсатта жыл аяғына дейін азаматтардың көрсетілетін қызметті қолжетімді ету үшін оншақты арнайы терминалдар қойылмақ. Одан бөлек келесі жылдан бастап жаңа қызметтері енгізілмек. Біз өзіміздің жаңа операциондық бөлімден бөлімшелерімізден не құрылыменді тәжірибелі қызметкерлерімізді таңдап, сол әр бөлімшеде бірнеше адам осы жұмысты нақты атқаратын болады. Демек, біздің мақсатымыз әр адамға жеке өзінің зейнетақы кестесін жасау. Әр адамға сол кешенді түрде өзінің зейнетақы жоспарын жасау. Қараша айына дейін зейнетақы жинағының көлемі 7,58 триллион теңгеге жетіпті. Ал кіріс жыл басынан бері 897 миллиард теңгеге өскен. Атап өтерлігі өткен айда қордың директорлар кеңесі корпоративтік даму стратегиясын бекітті. Әлеуметтік саясаттың жаңа қағидаларына сәйкес дайындалған корпоративтік стратегиялық құжат жинақтаушы зейнетақы жүйесінің тиімділігін арттырып, қаржылық тұрақтылығын дамытуға қызмет ететін болады. Сонымен қатар қор алдында әлемдік талапқа сай қызмет көрсету, зейнетақы жоспарлау мәдениетін арттыру, және де жинақтау жүйесін жетілдіру бойынша заңнаманы жүзеге асыру туралы міндеттерде тұр.